Бағдарламамыздың бүгінгі санында бөлме төбесіне қазақы оюлармен нақышталған дәл мынадай шаңырақты заманауи үлгіде жасап көрсетеміз. Қалай жасалатынын білгіңіз келсе, бізбен бірге болыңыз. Қадірменді телекөрермендер, дәл қазір біз үйдің төбесіне, яғни үйдің ішінде өзіміздің қазаққа шаңырақтың заманауи түрін жасауды көрсетпекпіз. Ал енді оны көрсететін шебер міне Жандарбек деген бауырымыз. Дәл қазіргі таңда біз ортаңғы шеңберін тауып сызып алғанбыз. Және жан жағындағы бояуларды да жартысынан көбін орнатып қойдық. Енді қалған бөлігін сіздерге көрсету мақсатында қалдырып қойған едік. Ал енді дәл қазір осы жерден бастай берейік. Жәке, енді бұл жерде қалай бекітеміз, қалай орнатылады, өзіңіз айтып түсіндіріңіз. Бағыттаушы профильді кесіп дайындап қойғанбыз. Осында қалған жеріне қазір қатырамыз. Естеріңізде болсын, бұл бағыттаушы профильді ең алдымен дайындап алған жақсы, иә? Әрине. Арасын 4 сантиметрден қиып, міне дәл арбері бұрауға ыңғайлығып, қиып аласыз да, кез келген оюды шығара берсеңіз болады. Ал енді біз қатырамыз. Ұстасайын, иә? Иә, ұстасыңыз. Кішкене мына жағын бастап жіберейін, бісмилла. Жақсы. Шурупымызды біреу ара қатырамыз, қолдан келгенше. Сонан кейін бұның бір несі, қырсыры. Мына шуруповер, қатыратын шуруповер, мына батарейкемен болғаны жөн. Неге десеңіз, керек жерінде, дәл керек жерінде сіз тоқтатып ала аласыз. Шуруп айналып кетпеу керек. Біз дәл қазір бұны өзіміздің көз мөлшерімен қатырып жатқан жоқпыз. Байқасаңыздар, ойын сызылған. Сол сызықты бойлай мына бағыттаушы профильді қатырып жатырмыз. Ал енді арнайы бір шаблонды жасап алады. Оюдың сол шаблонды қойып, айландырып, түгел оюды сызып шығады. Бұл жұмысқа да, оюдың нақты өз орнында тұруына да жақсы. Шаңырақтың айналасындағы оюды сызып кесу үшін алдымен шеңбердің 8-ден 1-ін өлшеп аласыз. Шеңберіміздің сыртқы диаметрі 2.74, бөлмеміздің енін тауып алдық, енді осы шеңбер, бұл сыртқы шеңбері, екінші сызығым бұл ішкі шеңбер. Екеуінің арасынан мына жерден 15 сантиметр тастап кеттік, бұл шаңырақтың сыртқы шеңбері. Мынау екіншісі шаңырақтың ішкі шеңбері. Енді осы аралыққа осы жерге оюды сызуымыз керек. Бұл 8-ден 1-і. Енді осының ішіне оюымызды жобалап, оюымызды сызып алуымыз керек. Оюды жобалап кескіндеп болғаннан кейін анық көрсететін бояқпен оюдың сыртқы бөлігін сызамыз. Ал одан кейін шеткі сызықтан 10 сантиметр өлшеп белгі қойып үстін бастырамыз. Сонда ою бір келкі шығады. Міне жаңаға сызған оюымызды арамен дәл осындай кесіп алдық. Енді бұны мысалға мына жерін қанша, мына жері қанша, жалпы барлығын өлшеп алу керек. Профилімізді дайындап алу үшін. Мысалға былай, мына жерім мысалға 17 сантиметр. Мына екі жағынікі дайын. Міне, көрдіңіздер ма? Бүгін бізге Жәке барлық құпияларын ашып жатыр. Міне, профильді қалай дайындау керек екен, оюды қалай сызып кесу керек екен барлығы көрсетілді. Міне, оюды сызып алғаннан кейін профильді дәл осылай өлшеп, міне, дәл осындай дайындап аламыз. Дайындап алады екенбіз. Енді маңызды сәт десек болады, ортасында шаңырақтың профильдерін қатайтуымыз керек. Қалай қатайтамыз, оны Жәке өзіңіз көрсетіп, айтып, түсіндіріп бастай берсек. Екі сызық, шаңырақтың сыртқы сызығы мен ішкі сызығы. Сол бағыттаушы профильді бір-біріне қарай, бір-біріне қаратып қатырамыз. Арасы қанша сантиметрден сызған дұрыс негізі? Енді ол бөлменің көлеміне байланысты. Біздікі қанша болады? Енді біздікі мына жерде орташа есеппен 7. Бұл шаңырақтың астыңғы несімен шамамен 12 болады. 12 болады, иә? Жақсы, онда бастайық. Бісмилла. Бұл енді қатыру тәсілі бірдей барлығы, иә? Иә, қатыру тәсілі бірдей.
әрі жерінен қатырып нетіп алсам. Шаңырағымыздың профильдерін қатырып болдық. Ендігі кезекте дәл осындай бор тақтайымыздың қиындылар керек. Түсіндіргіш бұл не үшін қиып алдық? Бұның ені 14 сантиметр, осыдан түсіп тұрады, 14 сантиметр түсіп тұрады. Бұның түсіруіміздің себебі ішіндегі күлдіреуіш, шаңырақтың күлдіреуіші қайырылу керек, әдемі болады. Бұл енді дөңгелек қой. Мынау енді түзу. Енді қалай иеміз? Жаздың күндері суласаңыз болады, екі жағын суласаңыз иілет. Қағаз созылады, иілет. Қазір күн салқын, өзіде ызғар, иіліп жатыр. Жақсы, онда бекітейік. Бісмілла. Мына өзі кеп тұр ғой. Не? Кеп тұр ғой. Әдемі кеп тұр. Дәл осылай бортақтайда иіп отырып шаңырақтың тоғыны қапталады. Бортақтайдың екі жағындағы қағазды сулап жұмсарту керек. Сонда ол икемге жақсы келеді. Алдымен тоғының сыртқы бетіндегі бортақтай бекітіледі. Содан кейін ішкі жағы орнатылады. Мынау енді астынан жасатын гипсокордонымыз. Бұны сол өлшеммен алдық. Тағы маңдайына алдыңғы жағына, ішкі жағынан жалып қоямын. Осындай болып қатыру үшін тағы да қоса есептеп алдық. Мына бағанағы өлшеген жетімізге қоса. Жалпы сол кезде 12 болады. Қазір мына 11 болып тұр, 12 болады. Ені шаңырақтың астынан қарағанда ені 12 болады. 12 сантиметр болады. Мұны да жаңағы өлшеп бірінші кесіп алу керек, иә? Жерде сызып кесіп алған жөн болады. Міне дәл осылай қатырады екенбіз. Тоғының астыңғы бөлігін дөңгелек сақина пішінде етіп, нақты өлшеммен кесіп алғаннан кейін арасын 10 сантиметрден бұрандалы шегемен ұстатып шығады. Шаңырақтың іші жарқырап жанып тұру үшін шам орнатылады. Міне сол шамды орналастыратын орынды осы кезде дайындап кету керек. Бағыттаушы профилімізді ішіне бекітіп алдық, міне өздеріңіз көргендей. Енді оның жиегіне жиектеме кесіп алдық. Енді осын ақырын иіп отырып, бекітіп шығамыз. Мынау кетті, енді несі қалды бұның? Енді мына арышныйы бар. Арышныйын қатырамыз. Сонан кейін болды, мына күлдіру үшін өлдіреміз. Арышныйын сақинаға қатырады. Ендігі кезекте біздің атқаратын жұмысымыз мына қолымызда тұрған жиектемені қатырып шығу. Сәкенаға, енді қай жағына қатырамыз? Ішкі жағына ма? Енді екі жағынан да қатырамыз негізі. Ішінен де сыртына да ішіне де қатырамыз, иә? Иә. Онда мен сізге көмектесіп тұрайын. Біз міне жиектемені де қағып болдық. Ендігі кезекте ең соңғы жұмыстардың бірдегі болады. Шаңырақтың күлдіреуішін бекітеміз, иә? Күлдіреуішті бекіту жұмыстың ішіндегі ең жеңілі десе болады. Күлдіреуіш шығып кетпеу үшін бұрандалы шегемен бекітіп қоямыз. Барлық күлдіреуішті орнатуға бар жоғы 10 минут жеткілікті. Міне дәл осындай біздің ұлттық нақшымызды үйімізге бейнелеп берген, жасап көрсеткен шеберлер, міне Жандарбек ағамыз бен Сәкен ағамыз, бұл сіздерге Алла разы болсын дейміз. Ал енді жәке, сіздерді басқа көрермендеріміз көріп, сіздердің осы туындыларыңызды өздерінің үйлеріне жасағысы келсе, сіздерді қалай іздеп таба алады? Интернеттен жалпы ұлттық дизайн деп жазса, біздер шыға келеміз, роликтеріміз бар, телефон байланыстарымыз бар. Жақсы, түсінікті. Міне, ұлттық дизайнның жігіттері тамаша бізге өзінің шеберліктерін көрсетті деген ойдамыз. Бүгінгі бағдарламамызда сіздерге көрсетпек болған шаңырағымыз дайын. Міне, сән мен салтанаты жарасып, үйдің төбесінде тамаша болып, үйдің ажарын ашып тұр десек, артық айтқан болмаймыз. Аман сау болыңыздар.